Жүк Айбек Қалиев, атаандашы Сапарбек Зулпуев. Тозу алыңыздар. Бісміллә, сөздің басы Құран кәрім, жаныма сәуле берген шырағданым. Арбаңыздар ақ қалпақ қырғыздардым, Бексұлтан ағамыздан сыраңдадым. Ассалаумағалейкум мұсылманша, қазақ пен егіз туған сыңарларым. Садық ағам айтысқа шақырған соң ауыздықпен алысып тұра алмадым. Аламан үлкен айтыс болады деп бәйгеге тұлпарымды тұмарладым. Өнер алды қызыл тіл деген жұртпыз, айтыстан қансын бүгін құмарларың. Жаңа жыл баршаңызға құта келіп, өмірде орындалсын шын арманың. Ғаламға айбыныңды асқақтатып, жаппарқақ нұры жаусын бір Алланың айы. Тойына шақырған соң жақсы ағайын, қалайша бұл құрметтен шет қалайын. Бар қазақтың сәлемін алып келдім, саған деген кіршіксіз мақтадайын. Құдайым кіндіктес қып жаратқан соң, қалайша қырғызымды жат санайын. Сіздерге жүрегімнің төрін беріп, көңілдің айқараштым ақсарайын. Ал енді сәлем сөзді көпке созбай, Алла деп аламанға аттанайын. Алаштан алып келген арда жырды, нарынның арнасына ақтарайын ай. Айтыстың болып жүрген сәні дайым, қазаққа бұратұғын қаны дәйім. 10 жыл бұрын Наурызда бата берген Абдылдадай байкемнен қағылайын. Содан бері кеттім мен мықтағым боп, алдыңда әбекемдей ағылайын. Ұстаз санап жүрушем ол күсіні, күн санап сағат санап сағынайын. Қалыстар алқасында отырған соң осылай әбекеме жағынайын. Намекті түсінбейтін кісі емес қой, олай ет бұлай ет деп нағылайын. Кісіден сұрағанның көзі шығат, жолымды оңғара көр, ағыдайым ай. Айтыс деп қырғыз қазақ жұмылғанда, ақын деген байғұста тыным бар ма? Қасыма ыржалаңдап сапар келді, жұдырық деген осы жығылғанға. Бұл өзі ыржалаңдап күле берет, Наурыз кеп ауа райы жылынғанда. Ассалаумағалейкум сапар құрдас, өзіңді көрмеп едім жуырмаңда. Білмеймін бағымсың ба, сорымсың ба, жеребеден сен шықтың суырғанда. Қырғызға мәлім ақын көрінесің, сен десем мына халық шуылдауда. Бет жүзіңе қарасам қап-қарасың, бұл өзі жуырмаңда жуынған ба? Көкшейіп көзің ғана жылтырайды, осылай боп тудың ба туылғанда? Жоқ әлде кейін келе қарайдың ба, әйелің жаныңды жеп қуырғанда? Қазақ пенен қырғызға ұқсамайсың, осы жерде бір күмән туымдауда. Жалғыз өзің қырғызда қап қойдың ба, осы жақта өзбек әка қуылғандау ай.
de. Assalamun aleykümdün atpay jurutum amamdı. Boşol ulu Noruz mayramda men umtulu aytam salamdı. Neydi? Aylanayım tuğanдар, Bularıstan gelgen mergen be. Bolbosa apamdın jakşı jamanın Kazakıstan'da jürüp görgön be. Yeneni takırsıyla vayt kanday degen balasın. Hırdap jassana görök çoğun kumardan doykanasın. Andıktan bugün ırdaylın aytar sözden tımbaylı. Salamdaşıp bütbösten kalıstardı maktadı bular zımatırşı turbaylı. Rast kandaydan aysan can dostum, bizge gelgen konuksun. Aytkan sözün hep bulut. Abirok özün aytkanday oşçaktan özbek köp bulut. Birok sözümdü dostum uğuptur, kadırınırdım bilgensen. Göçüp gelmeyi bulcakan koşolorgo jerimdi sen tarttırıp igensin. Demek kapkara dep sen ayttın koşol söz dünyaya ayttın. Özündele karaçın akından çıkkan darısın. Birok menden göre sarısın. Irdap dursak bul jerde, dua kılıp bilsen eğer soğum soygun gezekte kanı çıkat deçele. Karadan vurun sarının dostum canı çıkat deçele. Gelgeneken kalın elam ayramga bugün tatınan. Emin altı zırda ötöyün ak kalpak kırgız kalkıman. Men oşton gelip turamın aytış koğumdum karaçı. Ağası bolgun bir gezde Abdüvaylagam başkargan oşolaktan day fonttun atınan. Kandığınan ırdaylın aytar sözden tımbaylı. Yumorgo burat dep dursam bu lenelergen asılgan kazağım gelgen durvayvı. Kağılayın ay begim, benelergen asılvay içine sıpayıra ırdaylı. Bozunda şu sonun kelme var, sende varırlar mende var. Açık aytı ötöyün sendegin ırlarda elde var. Alının cinin gördün komoşonda cin mende var. Ay özüңді қолдап сапаржан, бүткіл қырғыз жиналып толып отыр сарайың. Оғанда бүгін қарайын, несіне қорқам мен бүгін, дос болып тұрса маңайым. Ай жыным бар деп сен айттың, оныңды да бағайын. Сендейлердің көрібек бұл өмірде талайын. Жының болса сапаржан осы жерден қағайын.
жақын едік наралашқа. Тұра тұр сапар досым ала қашпа. Өбәлі. Жындымын деп жұрдар алдында жариялап, сен мені тақайсың ау дарағашқа. Қырғыздар ақындарға ат береді, бағасын әрқайсының саралапта. Айқасқа деп атайсың алыны да, ол сенің керегіңе жарамас па. Сарғасқа деп атайсың Амантайды, күн кеше жолын берген бала жасқа. Екі ақынға мен де бүгін ат қояйын, қолдайды оны мұнотқан жамағатта. Мен бүгін Майқасқа деп ат қоямын, ел мейірбек дейтұғын ғаламатқа. Тұра тұр сағандағы ат қоямын, сөзіме сен әзірге араласпа. Ауызына ауыздық сыймайтұғын, сенің атың болады Қарақасқа уай. Бұл жұртқа күлкіңменен мақтанасың, Сапаржан одан қалай бақтабасың. Сарының жаным бүгін шығарамды, өзің жемаған қарай оқталасың. Сенің де асаулығың байқалып тұр, көрмеген тұлпардайын ноқтабасын. Қанша жерден сен мені тіресең де, сен менің нағыз досым боқпаласың. Қырғыз қазақ көз тимесін деп, күйе жағып қоя деген ақ баласын. Сағанда күйе жағып қояр едім, сен бірақ күйеден де қап-қарасың ай. Қағылайын Айбегімің, абудан дағы қатылдың. Бізде жазда қарарат негелі қаралығыман асылдың. Қарачы Сапарбектің маңдайға жақшысы келген тұрбайбы. Айбектей болған өнөгі көрсе бақтысы келген тұрбайбы. Жинғаға тұрған қазақтың қарачы бақшысы келген тұрбайбы. Демем ұғып тұр Айбек сөзімді, түшінбей қалбасам екен деп чоң ашып қарайт көзіңді. Қағыдайын Айбек дос, қадимки сүйім баяқын сен болсаң, мен Арыстанбек ақын болойын, айланып шаққа қонойын. Болбосаң атақты көкшө сен болсаң, мен жеңі жоқ ақын болойын, желдіріп тені торойын. Болбосаң ezелтеден дос болған, қазақ қырғыз бір туған, жамбыл ақын сен болсаң, мен тоқтоғыл ақын болойын. Жанатан берің ырдайсың, сенің бір тоқтолбой тұрып соғойын. Тарықтың ырдап деп тұрсам, анықтың ырдайт екенсің. Жылан досым байқасаң, мендей балықтың ырдайт екенсің. Андықтан кеңірің алып сөзіңді, башқа жерде келдім девестен, туғандарыңдың алдында қармақ отыр өзіңді. Қанаке қатаң айтсам Айбегім ұла өтші сөзіңді. Ай Сапарбектей ағайын, жолыққан соң досыма бізде қарап тұрмайық.
қырғыз менен қазаққа қалай көңіл бұрмайық. Әзіл сөз деген немене, ұлы сөзден жырлайық. Қырғыз менен қазаққа жылы сөзден жырлайық. Бақсы сөзді қайтеміз, жақсы сөзден жырлайық. Айналайын Сапаржан, тамаша сөзге келгенде алдыңа қара салмайсың. Ел жұртыңды күлдіріп шаршамайсың, талмайсың. Соның менен Сапаржан әңгімеңді жалғайсың. Саясатқа келгенде одан кем боп қалмайсың. Біз екеуміз ал енді елдің жайын жырлайық. Қазақ пен қырғыз жатырған жердің жайын жырлайық. Арнасынан асатын көлдің жайын жырлайық. Еңбек еткен ел үшін ердің жайын жырлайық. Қарасаң болашаққа ұғынып бір, Болайбек келешектен түңіліп тұр. Қырғыз бенен қазаққа қасірет боп глобализация дейтұғын ұлы күш тұр. Алдыменен қайсыңды жұтайын деп аранын ашып бізге үңіліп тұр. Бір жағында орыстың ағайуы темір ноқта дайындап сұғынып тұр. Алды басты айдаһар бір жағында Қытай деген жалмауыз жұлынып тұр. Өз ағам деп жүретін өзбектің де жұдырығы біздерге жұмылып тұр. Дүниеге билігін жүргізсем деп ақш пен Израиль бірігіп тұр. Мұсылман елдеріне ірткі салып, саясаты сәт сайын құбылып тұр. Сондықтан қазақ қырғыз ояныңдар, заманың осылайша бөлініп тұр. Жаһандану ойранында қырғыз қазақ бірлік пен ірілік қыл. Жер бетінен жойылып кетпеу үшін болу керек тіл мықты, дінің ұтқыр. Бірлік болса бізден мықты ел болмайды, Аллаға жүргеннен соң жүгініп кіл. Қазақ пен қырғыз әркез дос болмақшы, әрқашанда мұндайға тірілік қыл. Сақталған күлтегін мен Ерманастан ұлтымның жүрегінде ұлылық тұр. Біздің тіл әлемдегі ең берен тіл, ақыннан өлең туып төлдеген тіл. Адамды адам, хауаны хауа дейтін, тамыры өзгелерден ең терең тіл. Атилла Европаны жаулағанда Рим папасын шөктіріп жерлеген тіл. Өде қаған Зарина Тамиристер дұшпанға ел намысын бермеген тіл. Ерманастың ерлігін жырға қосып жеткізіп осы күнге ерлеген тіл. Тоны көкпен күлтегін заманында тарихын тасқа қашап мөрлеген тіл. Шыңғыс ханның өзі де жоя алмаған, өртеңнен өрген жайып өрлеген тіл. Қырғыз қазақ ұлт болып ұйысқанда әлдейлеп бесігіңде тербеген тіл. Асан қайғы, барпы мен бұқар жырау,
Жұртының дертін жырмен емдеген тіл, жеңі жоқ Арыстанбек Сүйінбайлар, өлеңмен өрнек салып зерлеген тіл. Әуезов айдым атып еңбегімен адамзатқа құлашын сермеген тіл. Басынан өткөрсе де талай заман, қорлықты көп көрсе де өлмеген тіл. Қырғыз бен қазақ барда мәңгі өлмейді, басын кесіп алсаң да сөйлеген тіл. Ай. Бәрекелді, қысқа қайрыңыздар, уақыт келіп қалды. Ал Сапар осы сөздің кесімін айт, көңілін көпшіліктің өсіріп айт. Майда шүйде әңгіме таусылмайды, тереңнен мазмұнды сөз көшіріп айт. Айтып жатқан сөзіңнен жұпараңқып, Наурыздың самалында есіліп айт. Қасқадан төбел туған текті болсаң, қолдығым сөгілгенше көсіліп айт. Шешеңнен шешем болып тусаң рас, тіліңнен тер шыққанша шешіліп айт. Ай. Бәрекелді, бәрекелді. Қысқа қайрып қойыңыз, қысқа. Ертеден бері айбегім жақшеле сөзді табышты. Менен айдышат екен деп тұрсам, тарыққа мұнша жауышты. Ел қалчапты деп сүйінбе, сені бүтөр екен деп алар қуанып қолды чауышты. Çok rahmat. Emi қағылайын айбек дос, 25 минутun 20'sini sen ayttın, 5 minutun ben ayttım. Bir o gırdap жатқан кезектен айтыштымында белгісі жақшылығы дойлінет. Садықтай болған ағамдың улуу bir жақшы сөзі бар. Ақындың қандай екенін айбеге келе саптан білінет. Barakallah. Çok rahmat. Çok rahmat. Çok rahmat. Aybek Mirza, en sonunda aytış kurdunuzlar. Razıçılık bildiriyoruz. Aybek Kaliyev, Saparбек Zulboyev. Айтыш негізі жақсы жүріп атады. Финалға шыққаныма аябай қуандым. Құдай тағаланың бұйрығы екен, жақсы шығып, қазір Айбек Қалиев деген